Қайырлы күн, құрметті әріптестер, оқырмандар. Қазақтың бас ақыны Абай Құнанбаевтың 175 жылдық мерейтойына орай ары таза, иманы мол данышпан тақырыбында портрет кешін ұсынамын. Абай ізінің кіршіксіз ақ жүрегін тербеткен сансыз ойларын, тамаша шығармалары мен жалынды жырларының беттерінен, әр жолынан, әрбір сөзінен бізге соншама ыстық, соншама жарқын лебеседі. Ол өткен заманның кешегі түркі дүниесінің соққан тынысы болса да бізге түсінікті, жүрегімізге қонымды. Абай лебі, Абай үні, ана тынысы, заман тынысы, халық үні. Абайдың жарқын бейнесі, жалынды жыры бізбен бірге мәңгі жасап келеді. Абай қазақ әдебиетіндегі ұлы тұлға, маңдай алды, ақыны екені, таңдаулы туындылары, дүние жүзі поэзиясының озық үлгілері мен деңгейлес тұрғаны білген адамға айқын шындық. Ахмет Байтұрсынов Қазақтың бас ақыны мақаласында Абайдан асқан бұрынғы соңғы заманда қазақ даласында біз білетін ақын болған жоқ деп аса жоғары баға қояды. Абай әлемін бүкіл дүниеге таратушы кемеңгер, ұлы мұхтар. Мен Абай тереңінен шөміштеп қана іштім деген екен. Ал біз ұлы ғұлама тереңіне бас қойғанымызбен тек қана сол тереңнен дәм таттық қой деп ойлаймын. Сол себептен оқудан, білуге, ұмтылушылықтан, ізденуден жалықпайық.